Ұлыбританияның Brexit бойынша министрі болып Доминик Рааб тағайындалды. Ол осы лауазымға дейін аймақтар мен жергілікті басқару министрінің орынбасары қызметін атқарған. Бұл туралы бұқаралық ақпарат құралдары британдық премьер-министр Тереза Мэй кеңсесіне сілтеме жасап хабарлады. Еске сала кетейік, Ұлыбританияның Brexit бойынша экс-министрі Дэвид Дэвис отставкаға кеткені жөнінде кеше хабарланды. Оның айтуынша, бұл шешімді қабылдауға премьер-министр Тереза Мэй мен бірқатар мәселе жөніндегі келіспеушіліктер себеп болған. Сонымен қатар парламент мүшелері Стив Бейкер мен Суэла Бравермен де қызметінен кетті. Айта кетейік, бұған дейін британиялық премьер-министр Тереза Мэй келесі аптада өтетін Брюссельмен келіссөзде Лондонның ұстанымы бойынша ресми құжатты жарияланғанын айтқан еді. Ресми Лондон Ұлыбритания мен Еуроодақ арасында ашық сауда-саттық аймағын құруды ұсынады. Ал патшайымы Елизавета II парламент қабылдаған Еуропа одағынан шығу туралы заң жобасына келісімін берген болатын. Бұл заң 2019 жылдың 29 наурызында күшіне енеді.